Сербия астанасы Белградта қазақ-серб достық аллеясы ашылды. Екі ел арасындағы байланыстың берге екендігін айқындайтын гүлзар жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың ескерткіші жанынан орын тепті. Қазақстан мен Сербия арасындағы дипломатиялық қатынастардың орнағанына 25 жыл толуына орай ашылған саябаққа жас ағаш көшеттері отырғызылды. Аталған іс-шараға Қазақстанның Сербиядағы елшісі Ғабит Сыздықбеков пен Белград қаласының мэрі Зоран Радойчич, Қазақстан достары клубының мүшелері және Сербиядағы қазақ диаспорасының өкілдері қатысты. Айтып өтейік, жаңа аллеяны ашу бұл Қазақстан елшілігінің осы жыл ішінде Сербияда жобалаған үш жасыл бақтың алғашқысы саналады. Өйткені алдағы уақытта Златибор округының орталығы Ужице қаласында Қазақстан-Сербия достық саябағын ашу жоспарланған. Одан бөлек Дунай мен Сава өзендерінің сағасында Қазақстан аллеясы ашу жоспарланған. Бұл аллея жыралыбы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығы мен Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына және екі ел арасындағы ынтымақтастықтың 25 жылдығына арнайы ашылып отыр. Алдағы уақытта мұндай игілікті істер өз жалғасын табатын болады. Себебі мұндай шаралар қарапайым тұрғындар арасында да бауырластықты арттырады деп ойлаймын.